достар, қалай біз шум істейтін боламыз. Мынадай жасыл. Біз шығамыз. Кіреміз қайтадан шумға. Моя галереяден басамыз. Басамыз. А4-ні басамыз, достар. Одан кейін біз фильтр деген басамыз. Шум. Одан кейін, достар, палетіміз мынаны басамыз. Одан кейін бізде бұлай істеген соң жасыл светке апарат. Свет, достар, достар, осындай болды. Сендер лайктарны басып, комментарий жазып, подписканы ұмытпаңдар. Всем пока! Пока!